Мир көшесіндегі ескі онкологиялық диспансердің провизорлық орталыққа айналатыны туралы осыған дейін айтқанбыз. Бүгін онда нөмір 3-ші қалалық емханадан науқастар жеткізіле бастады. Оларға қандай жағдай жасалған және қандай аппараттармен қамтылды? Тілшіміз тарқатсын. Осы уақытқа дейін онкологиялық диспансерде жөндеу жұмыстары жүргізілді. Медициналық мекеме енді провизорлық госпитальға айналды. Бүгіннен бастап қалалық нөмірі 3-ші емхананың 120 науқасы ауыстырылды. Ковид және вирустық пневмониямен ауырғандар аталмыш мекемеден ғана емес, жедел жәрдем арқылы ауруға шалдыққандар да жеткізіледі. Екі бөлімге бөлінеді. Өкпенің қабынуымен түскен науқастарға, соған күдікті деген науқастардың бәрін сол екі бөлімге жатқызамыз. Сол жерде емдеуді жүргізіп жатырмыз. Қазіргі таңда жабдық жағынан айтатын болсақ, барлық аппаратуралық құрал жабдықтармен қамтамасыз етілген. Өзімізде де бүгінгі таңда консультант көлемі 47, бүгінгі ментарлық көмекпенен 3 алдық. Әрбір қызметкердің өзінде пульсоксиметрия бар. Бүгінгі таңда 65 қолымызды әрқайсымызды жетерлік. Жалпы стационар әзірге 180 адамға шақталған. Жөндеу жұмыстарынан кейін төсек орын саны артпақ. Провизорлық госпиталь қажетті аппараттармен толығымен қамтылған. 30 орындық реанимациялық бөлімше де бар. Онда қазір 10-нан астам науқас ем алып жатыр. Қазіргі таңда осында жеткізген науқастардың бәрі орта есепті жағдайдағы науқастар, кейбіреулері қанағаттанарлық. Аурудың соңғы бөлімдеріндегі емді қолданып жатыр. Жасанды желдендіру өкпесіменен әрине бізде ол реанимациялық бөлімде қазіргі таңда тұрақты жағдайда, ауыр жағдайдағы да бар, бірақ жалпы алғанда қалыпты тұрақты жағдайдағы науқастар. Бұл жерде бір тәулік ішінде 90-ға жуық медициналық қызметкер жұмыс істейді. Ал 3-ші қалалық ауруханада бүгіннен бастап санитарлық тазалық жұмыстар басталды. Аталмыш жұмыстар аяқталғаннан кейін ол бұрынғы қалыпта қызметін жалғастыратын болады. Самал Қалиқызы, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс ақпарат.